Елбасы Қасым Жомарт Тоқаев екі күндік іс сапарымен Алматы қаласына келді. Сапар аясында ол мегаполистің дамыту жөніндегі кеңеске қатысты. Жиын барысында қаланы цифрландыру, индустрияны дамыту, туризм, қызмет көрсету саласындағы тақырыптар қарастырылды. Қасым Жомарт Тоқаев тәуелсіздік жылдарында Алматы инвесторлар үшін тартымды ірі аймақтық орталыққа айналғанын атап өтті. Бүгінгі таңда еліміздің ішкі жалпы өнімінің 1/3 Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларына тиесілі. Алматы тәуелсіздік жылдары ірі экономикалық орталыққа және республикалық бюджеттің донорына айналды. Шахар ішкі жалпы өнімінің 1/5 мемлекеттік бюджетке түсетін түсімнің 20%-дан астамын қамтамасыз етіп отыр. Филиппиндегі жер сілкінісінен екі адам ажал құшып, 40-тан астам адам жараланған. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Күші 6.6 балдық жерасты дүмпулері Минданао аралының оңтүстігінде тіркелді. Жақын орналасқан қалалардан адамдар қауіпсіз жерге көшірілуде. Калифорнияда қазан айының басында шыққан өрт Лос-Анджелеске жақындады. Билік атақты адамдардың еліктері орналасқан Брентвуд ауданын эвакуациялауды бастады. Актер әрі штаттың бұрынғы губернаторы Арнольд Шварценеггер өзінің твиттер парақшасында түнгі сағат 3-те өз үйін тастап кетуге мәжбүр болғанын жазған. Жалпы Лос-Анджелестің маңындағы қалалардан мыңдаған адам қауіпсіз жерге көшірілді. Ресми мәліметтерге сәйкес Калифорнияда тілсіз жау 200 гектар орман мен 100-ге жуық ғимаратты жалмаған. Барселонада халықтың жаппай ереулі әлі де басылар емес. Осы жолы наразылар темір жол вокзалының жұмысына кедергі жасады. Тәуелсіз Каталония жақтастары биліктен абақтыда отырған 12 саясаткердің бостандығын талап етті. Вокзал ғимаратының жанында күшейтілген режимде тәртіп сақшылары кезекшілік етуде. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша осы жолғы наразылық акциясына 700-ге жуық адам қатысты. $1.5 миллиард бұл 2019 жылдың 8 айында Қазақстан мен Швейцарияның арасындағы тауар айналымының көрсеткіші. Алдағы уақытта қос мемлекет өзара сауда көлемін ұлғайтып, барлық бағыттар бойынша екі жақты ынтымақтастықты тереңдете түспек. Тараптар Бернде өткен сауда-экономикалық ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 10-шы отырысында осындай уағдаластыққа қол жеткізді. Қазақстан Швейцарияның химия және фармацевтика өнеркәсібі, авиация, логистика, машина жасау, IT-технологиялар, туризм салаларын дамытудағы тәжірибесі мен жетістіктерін термин танысуға мүдделі. Торгово-экономические взаимоотношения Казахстана со Швейцарией развиваются в течение... Қазақстан мен Швейцарияның сауда-экономикалық қарым-қатынасы еліміздің тәуелсіздігі жылдары қарқынды дамып келеді. Біздің үкіметаралық комиссиямыздың негізгі жұмысы тауар айналымын шикізаттық емес, өңделген өніммен толықтыру болып табылады. Біз экспорттаушыларымызбен бірге экспортты тағы $500 миллион ұлғайтуы мүмкін 103 өнімнен тұратын тізімді әзірледік. Которые могут повысить, дополнить наш экспорт еще на $500 миллионов. Инвестициялық ынтымақтастық барысында екі ел бірқатар нәтижелерге қол жеткізді. Соңғы 14 жылы Швейцария Қазақстанға $47.5 миллиард қаржы құйған. Шетелдік кәсіпкерлер қаржы қызметтері, электроника, энергетика, химия және фармацевтика сынды салаларды қаржыландырған. Өзара сауда саттық жақсы жолға қойылған Швейцария Қазақстанның 3-ші ең маңызды инвестициялық әріптесі әрі инвесторы. Елімізде мұнай өндіру, көлік, фармацевтика және қаржы салаларында 40-қа жуық компания жұмыс істейді. Аграрлық секторға да қызығушылығымыз бар. Жақын арада Қазақстанның Қытай үшін маңызды ет өндіруші болатыны бізге мәлім. Сондықтан ет өндіру және генетиканы дамыту салаларында Қазақстанмен ынтымақтастық орнатуға ниеттіміз. For cooperation with Kazakhstan in the field of meat production, of the quality of meat production and of genetics. Жыл басынан бері Қазақстанның Ресей мен шекаралас аудандары арасындағы сауда айналымы $2 миллиард құрады. Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде интеграция белең алып, сауда айналымы ұлғайған заманда бірлескен өндіріс орындарын ашу әлдеқайда тиімді, дейді сарапшылар. Мұндай шешім Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы интеграцияға да оң ықпалын тигізбек.
как только у нас будут единые... Екі жаққа мемлекеттік сатып алу жүйесіне қатысудың ұлттық нормалардан да жоғары тұратын ортақ тәртіп қажет. Міне сонда тауар айналымының көрсеткіші артады. Сонымен қатар Қазақстанда және Ресейде тауарларды жылжыту үшін олар мамандандырылған сауда үйлерін ашуды жоспарлап отыр. Егер жоба іске қосылса, отандық өнімдер көрші мемлекеттің көптеген аймақтарында пайда болуы мүмкін. Ресейлік өндірушілер үшін нарық кеңейеді. Жалпы Қазақстан Ресейге шамамен 80 түрлі өнім экспортын ұлғайтуды көздеп отыр. Олардың арасында металлургия, химия өнеркәсібі, тамақ өнімдері және тағы басқа тауарларға сұраныс жоғары. Қазақстан электронды саудадағы экспортты арттыруда. Отандық кәсіпкерлер сауданың заманауи әдістерін игеруде. Электронды коммерцияның мүмкіндіктерін барынша пайдаланып жүргендердің бірі Батыр Серік. Осы жылы ол қытайлық танымал кәсіпкердің интернет платформасы арқылы Иранға алғашқы ет партиясын саудалаған. Осыдан кейін тапсырыс берушілердің қатары арта түскенін де айтып отыр. Бүгінде отандық ет пен консервілер Қытай мен Иран нарықтарында сұранысқа ие. Заказов очень много. У нас сейчас спрос идет в Саудовской Аравии. Спрос на мед. Тапсырыс көп. Қазір Сауд Арабиясында бал мен хан балыққа сұраныс жоғары. Біз бірнеше қазақстандық компанияларды олардың өнімдерін, сертификаттарын негізге ала отырып, оларды саудаға шығардық. Нарықта үлкен қызығушылық бар. Продукты, сертификаты на рынке существует спрос. Электронные площадки, они как раз таки позволяют. Электронды платформалар, олар сізге сатып алушы мен басқа бизнестермен тікелей жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Өйткені бұл екі жақты бағдарлама. Яғни үлкен көлемді өнім сатып алатын кәсіпкерлерге де арналады. Объемов. Республиканың сауда және интеграция министрлігі ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп, отандық кәсіпкерлерге тауарларды басқа елдердің үлгісімен интернет платформаларды саудалауға қолдау білдіреді. Алғашқы қадамдардың бірі ең ірі шетелдік сату алаңында 50 компанияға үздік жеткізуші сертификатын табыстауды атап өткен жөн. Олардың перспективалы және бәсекеге қабілеттілігі сауалнама барысында анықталады. Ұлттық палаталар алаңында 150 компания қызметкерлеріне электронды сауда платформаларымен жұмыс істеу туралы дәріс берілді. Қырғызстанда ғаламтор желісіне қол жетімділік арттырылып, жаңа сандық технологиялар барынша ендіріліп жатыр. Бүгінгі таңда ел көлемді дүниежүзілік банктың қолдауымен Digital Касса жобасын жүзеге асыру қолға алынған. Мақсат республиканы тегістей кең жолақты интернет желісімен қамтамасыз етіп, Қырғызстанды аймақтық және әлемдік цифрлық экономика саясатына кірістіру. Бұл дегеніміз бірінші кезекте сапалы электронды мемлекеттік қызметтер ұсыну мен саланың аса тапшы мамандарын дайындау, жаңа жұмыс орындарын ашу дейді мамандар. Жобаны жүзеге асыруға миллион доллар көлемінде қаржы бағытталған. В рамках проекта Digital Касса Digital Касса жобасының аясында Волс магистральды желісінің құрылысын жаңғырту көзделген. Бізде Қытай және Қазақстанмен тікелей байланыстыратын сыртқы магистральдық желілер тартылған. Сондай-ақ Тәжікстан, Өзбекстан елдермен де шектесіп жатқанымызды ұмытпауымыз керек. Жаңа желілер Жалал Абад өңірінде төселетін болады. Эти линии будут прокладываться как раз на территории Джалабадской области. Практикалық жағын айтып кетсек? Егерде тәжірибелік тұрғыда айтатын болсам, жоба жүзеге асқан соң үйден шықпай-ақ мобильді қосымшалар арқылы мемлекеттік қызметтерді алу мүмкіндігі туады. Мәселен, біздегі балаларды балабақша кезегіне тұрғызу, мектепке қабылдау. Бұл жоба тегісті елді қамтиды. Бұл жастармен қатар егде жастағы азаматтар үшін жасалып жатқан ерекше атап өткім келеді. Орта Азиядағы ең үлкен үңгір Түркістан облысында орналасқан. Табиғаттың кереметін тамашалау үшін туристер әлемнің әр түкпірінен келеді. Ел арасында Ақмешіт аталып кеткен үңгір миллиондаған жылдар бұрын тектоникалық құбылыстың әсерінен пайда болған. Іші 1 гектардан астам аумақты алып жатыр. Ішінен қараған адамға ернеуі киіз үйдің құрылысы сияқты көрінеді. Күн сәулесі түскен жерлерге тот қарағаш өсіп шыққан. Ақмешіт үңгірі туралы ел арасында айтылатын аңыз әңгімелер өте көп. Çok güzel, çok mutlu oldum. Қазақстан біздің ата жұртымыз. Осында келу арманым болатын. Ақмешіт туралы теледидардан естіп қалдым. Міне енді келіп өз көзіммен көріп жатырмын. Керемет әсер алдым. Түркияда да осындай жерлер бар. Елге барған соң таныстарымның бәріне осында барыңдар деп айтамын. Дойдым. Дойдым да білмейдім. Дойдым. Сарапшылардың айтуынша, бүгінде аймақта арнайы жоба әзірленуде. Жобаның мақсаты саяхатшыларға барынша ыңғайлы жағдай жасау. 9 айдың өзінің көлемінде 60-70 мың адам жайғана келіп кетеді. Ең төменгі дәрежеде. Қазір күннен күнге келу үдеріс көбейіп үстінде. Ақмешіттің айналасында арнайы қонақ жай салу,
және мынау жаңағы адамдардың демалыс орнын, ұлттық тағамдарды, қымыз, қымыран сияқты нәрселерді пайдалану арқылы жаңағы жылма-жыл ағым мешітке жағдай жасалу үстінде. Қазір зиярат жасап та, саяхаттап та келушілер көп. Мамандар әсіресе ТМД, Еуропа мен Азия елдерінен келетін туристердің қызығушылығы жоғары дейді. Ол топырақты азудан қорғап, құнарлығын сақтайды, ауа райын реттеуде де әсері бар. Бұған қоса сексеуіл сабағы мен бұтақтарының құрамында сирек кезігетін ренни металы табылған. Қазақстандық өсімдіктану және фитоөнім институты мамандарының айтуынша, бұл метал түрі әлемде аса құнды және сұранысқа ие. Ол көбіне әуе құрылысы кешенінде, химиялық және электр құрылғыларын өндіру салаларында қолданылады. Шөлді аймақтың інжу маржанының өндірістік мән маңызы айрықша дейді мамандар. Он только в недрах земли содержится, но тут они... Бұл сирек металл негізден жер қойнауында кезігеді. Енді жердің үстінде табылып жатыр. Әрине айтарлықтай көп емес, бірақ ғылым үшін бұл үлкен жетістік. Өйткені тереңнен анықтаудан бұрын қазып алу оңай емес. Ол алтыннан да қымбат бағаланатын платина тобының бір түрі. Оның қолданыс аясы кең. Это очень редкий металл, очень дорогой платиновый группы. Құмды жерлерде ғана өсетін ағаштың қасиеті әлі толықтай ашылмаған дейді ғалымдар. Сексеуілдің медицина саласында да үлесі бар. Ғалымдар одан дәрілік заттар дайындауға болатынын анықтапты. Сексеуіл ағашының құрамында алкалоидтері бар. Оны жүрек қан тамыры жүйесінің ауруларын емдеуде. Жалпы қысымды төмендететін дәрі-дәрмек ретінде пайдалануға болады. Әзірге бұл әдіс тек халықтық емшар ретінде қолданылып жүр. Жалпы сексеуіл шөлді аймақтарда орман қорының ұлғаюына және сортаң жерлерді қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Сондай қуаң даланы мекен ететін аңқұстарға пана болады. Бір ғана өсімдік тұқымдасының қоршаған ортаға берер әсері мол. Сексеуілді кесуге тыйым салынатын мораторийдің ұзартылуы жалпы аймақтың флорасы мен фаунасын сақтау қамында қолға алынған шаралардың бірі. Алматының сәулетті ескерткіштерінің құрамы толыға түседі. Тарихи көркі сақталуы тиіс ерекше ғимараттар тізімін жасауға қала тұрғындары да өз ұсыныстарын білдіре алады. Алматыдағы бастапқы келбеті сақталуы тиіс ғимараттар туралы ұсынысты тұрғындар қалалық жоспарлау және урбанистика басқармасының сайтындағы бірегей ғимараттар каталогы айдарына жібере алады. Қазір бас аяғы 130-дан аса ғимараттар бар. Ол әрине біздің қалаға аз, қаланың орталық тарихи аумағы бар, соның ішінде біраз тұрғын үйлер бар, біраз қоғамдық ғимараттар бар. Өз дәуірінің туындылары болады, сол дәуірдің сәулет өнерін сақтап қалу үшін сонда кешенді құрылыстарды кіргізу жоспарда бар. Алматыдағы бірегей тарихи нысандарды түгендеп, олардың картасын жасаған Архкод Алматы қоғамдық ұйымы 757 ерекше ғимаратты мемлекет қамқорлығына алу жөнінде ұсыныс жасаған. Сейчас все здания, если добавляются в список наследия, сәулетті ескерткіштері құрамын енгізілетін барлық ғимараттар ЮНЕСКО белгілерімен анықталады. Тізімге осы шарттар негізінде қосылады. Сондықтан бұл сұрақта маңыздылардың бірі. Біздің жұмысымыз кеңестік дәуірге жататын ғимараттарды анықтап, картаға түсіру болып табылады. Мың жылдан аса тарихы бар Алматының бірнеше сәулет ескерткіші республикалық және жергілікті маңызы бар ғимараттар тізіміне енген. Олардың қатарында Қазақстан қонақ үйі, Республика сарайы, цирк ғимараты, оқушылар сарайы сияқты бірнеше қайталанбас сәулет нысандары бар. Нұрсұлтанда белгілі ақын Фариза Оңғарсынованың 80 жылдығына арналған концерт өтті. Оның шығармашылығы отандық мәдениет тарихындағы ең жарқын кезеңдердің бірі. Астана сазы этнофольклорлық ансамблі Қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызының құрметіне музыкалық кеш арнады. Концерт барысында Фариза Оңғарсынованың халық арасында сүйікті өлеңдері, сонымен қатар заманауи музыканттардың ерекше композициялары орындалды. Көрермендер 4 жылды өлеңдерді, ақындық ерекшеліктерді сезіне білді. Бұл бүгінгі кеш халық ақыны, қазақ ақыны, халық жазушысы Фариза Оңғарсынова апамыздың 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отырған кеш. Бұл кеште осы Фариза апамыздың шығармашылығына және де сол кісінің өлеңдері оқылып, және де өлеңдері айтылады. Астана сазы этнофольклорлық ансамблі және де дәстүрлі әншілеріміз Ерболат Шалдыбек, Күнсұлу Түрікпен сынды әнші ағаларымыз, өзіміздің әріптестеріміз
сахнада бүгін өнер көрсететін болады.